Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Нурик. Достар, сендер алдыңғы видеода 5 лайк жинап тастапсыздар, сондықтан да мен осы ойынның жалғасын түсірейін деп жатырмын. Достар, біздің телефонымыз осы көлге түсіп кеткен болатын, әлі ала алмай жатырмыз. Енді осы видеода алатын шығармыз. Енді, достар, сендер осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Ал мен бастайын. Ал, достар, көлге қарай секірейік. Міне, енді осылай суымызды тауысуымыз керек, достар. Достар, бұл көл өте терең екен. Опа, міне, ақшамызды аламыз, суымызды құямыз. Достар, жаңа айтқандай, бұл көл өте терең екен. Достар, телефонымыз түсіп кетті, әлі ала алмай жатыр қой. Достар, міне, осылай толтырамыз. Енді ақшамызды алып, тағы да суымызды құямыз. Опа, міне, достар, ашылды. Біздегі тағы бір жер ашылды. Осылай таситын боламыз. Достар, сендер құртпай осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Опа, міне, суымызды құямыз, тағы да таси беретін боламыз ғой, достар. Достар, егер осы ойын ұнаса, достар, сендер тағы да түсіргенімді қаласаңыздар, осы видеоға 10 лайк жинап тастаңдар, и мен келесі видеоны түсіретін боламын, достар. Ал, міне, осылай құямыз, ақшамызды аламыз, ақшамызды аламыз. Енді біз мына жақтан да аламыз. Енді шелегімізді дамытуымыз керек. Ой, ақшамыз жетпейді екен, достар. Осыларды дамытайық. Осыларды дамытамыз, достар, тағы да дамытамыз. Ақшамыз жетпейді екен. Жақсы. Достар, ойбай, не болып кетті? Достар, жабамыз. Достар, шелегімізді дамыттық, енді көп су алатын шығамыз. Енді, достар, менің естуім бойынша, осы ойында тереңдікке түсе берсек, осы көлді тауыса берсек, тереңдікке түсе берсек, в общем, акула шығады дейді. Достар, сол рас па екен? Менің естуім бойынша, акула шығады дейді. Достар, сол рас па или өтірік па? Егер сол рас болса, достар, комментарийға жазып кетіңіздерші: «Ол рас, Нурик, ол рас», — деп. Мен соны тексеретін боламын, достар. Егер осы видеоға енді шығып қалмаса, егер осы видеоға шықса, тағы да осы ойын туралы білетін болсаңыздар, достар, тағы нелер шығады, егер сондай білетін болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, мен комментариялардың барлығын оқитын боламын, достар. Ал көп сөйлемей, ойынымызды жалғастырайық. Мен көп сөйлеп кеттім, достар, че-то. Ал толтыруымыз керек. Достар, жаңағы дамытқандай, мен осы шелегім көп су алатын болыпты. Байқасаңыздар, көп су алатын болыпты. Достар, осылай суды таси беретін боламыз. Енді, достар, жаңағыдай, егер шелегімізді біз дамытқан сайын, суды қандай көп алып жатыр. Мысалы, кішкене алсақ, суымыз таусылып қалып жатыр. Міне, көрдіңіздер ме, тез тез таусылып жатыр. Ал, міне, ақшамызды алайық, суымызды құяйық. Тағы да көлге түсіп, осылай суымызды таси береміз ғой. Таси береміз. Опа, достар, міне тағы да бір жеріміз ашылды. Ойбай. Достар, мен үстіне кетіп қалдым. Ақшамызды алып, төменге түсетін боламыз, достар. Ашылды. Енді тағы да осылай таси беретін боламыз енді. Басқа не істейміз? Осылай тасып-тасып телефонымызды табуымыз керек қой. Әйтпесе не істейміз енді? Телефонымызды табуымыз керек. Бар мақсатымыз осы болып тұр ғой, достар. Енді осыларды дамытуымыз керек. Ойбай, ақшамыз жетпейді екен. Енді ақша жинайық. Ойбай, достар, осы секіріліп кете береді менде. Осы бассам, секіріліп кете береді. Ал тағы да ақшамызды аламыз. Енді осыдан тағы да ақшамызды аламыз да түсеміз ғой. Тағы да. Осы тез таусылып жатыр. Жаңа ғана осы жерді ашып едім. Өте тез суды тасып тастағанмын ғой, достар, қараңыздаршы. Осылай алатын боламыз. Тез-тез аламыз. Осылай, осылай. Не, опа, енді суымызды құямыз. Енді тағы да кеттік. Осылай енді суымызды ала беретін боламыз, достар. Осылай алып, в общем, осы көлді тауысуымыз керек қой. Ақшаларымызды аламыз да суымызды құямыз. Достар, видео ұнап жатса, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Тағы да түсеміз, осылай ала беретін боламыз ғой әйтеуір. Достар, осы ойын сіздерге ұнай ма, достар? Маған өте қатты ұнайды осы ойын. Достар, осы ойын сендерге де ұнаса, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Не дейміз енді басқа? Достар, осылай ала суды ала беретін боламыз, енді таси беретін боламыз. Компьютерге кіріп көрейік. Енді достар, шелекті дамытамыз, шелегімізді. Енді тағы да түсеміз. Ақшамызды аламыз. Опа, достар, келдік міне. Достар, дамытқаннан кейін өте тез таусылып жатыр және көп су алып жатыр. Енді суымызды құятын боламыз. Және ақшамызды аламыз. Жоқ, алмай. Суымызды таси берейік. Сонда тез боламыз. Осылай, осылай ала береміз енді. Суымызды таси береміз. Опа, ақшамызды аламыз. Суымызды құямыз. Тағы да түсеміз. Опа, осылай ала беретін боламыз. Не істейміз басқа енді? Осылай суымызды алып, алып көлді тауысуымыз керек қой, в общем. Осылай істей береміз енді. Опа, міне, достар, ашылды. Жаңа жер ашылды, достар. Достар, осы акула шыға ма, достар? Әлде шықпай ма? Біз шығатын жеріне келдік пе, әлде акула өте терең деген... Ой, бұл не? Достар, бұл не? Менің хпымды алып тастады, достар. Ойбай, не басылып кетті? Достар, жаңағы не, достар, мен білмедім соны. Түсінбей қалдым, бірдеңе бізді тістеп алды. Түсінбей қалдым, достар, әлде акула ма? Қане, көрейік енді, акула шығар, акула деп ойлап отырмын енді, достар. Ойбай, достар, акула ғой! Ой, достар, өліп қалдым.